Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мәтін есепті шығарамыз. Жұмысқа байланысты, жолға байланысты әртүрлі. Осы есептерді мұқият мән беріп қараңыздар, жақсылап түсініп алыңыздар, дәптерге жазып алыңыздар. Осы есепте сіздерден ештеңе лицейде кетеді. Иә, балалар. Ал олай болса, біз де мәтін есептемен бірінші оқимыз. Оқығанымызды түсінеміз, түсінгенімізді сызамыз, иә? Одан кейін не теңдеу құрастырамыз, не схема құрастырамыз, әртеуір жауабын аламыз. Мәтінді сен есептейтін болдық, алдымен жақсылап асықпай оқитын болдық, иә? Токер жұмысты 7 күннің ішінде орындады. Значит, токер дегеніміз металдан әртүрлі не жасайды, иә? Мысалға, кішкене метал болса, кішігірім, соны не істеп өңдейді, иә? Bir жұмысы 7 күнде орындады. Bir күннің ішінде ол қандай бөлігін? Мысалы, bir жұмыс болса, мысалы, толық bir жұмыс болса, осы жұмыс, иә, осы металды 7 күн істепті. Бірінші күн мына жерде істеген, екінші күн мына жерде. Сонда жалпы bir күн, 2, 1 күн, 3 күн болды, 4 күн, 5 күн, 6 күн, 7 күн. 1 2 3 4 5 6 7 күн. Мен бір осы мына бір күні мына жерден жасаған, екінші күні мына жерден жасаған, үшінші күні мына жерден жасаған, төртінші күні мына жерден, бесінші күні, алтыншы күні және жетінші күні осы соны толықтай бітіреді 7 күнде. Енді бір күн ішінде ол қандай бөлігін? Жалпы ол 7 бөлік қой, мына бір бөлік, мына бір бөлік, бір бөлік, бір бөлік, бір бөлік, 7 бөлік. 7 бөлікке бөлінді, иә? Соның бірінші күн, бір күнде мына жерін ғана жасамай ма? Сол жерін ғана. А бұл деген сөз, оның 7 бөліктің біреуі. Сонда 7-ден 1 бөлігі деген сөз, иә ғой? Сонда токер бір күнде 7-ден 1 бөлігін жасайды екен. Түсінікті балалар. Ары қарай кеттік келесі есеп. Мұғалім барлық дәптерді 32 минутта тексереді. Ол 1 минуттың ішінде дәптердің қандай бөлігін тексеріп шығады? 8 минутта ше, 16-та ше, және 22-де ше. Сонда жалпы бағанағы сияқты 32 минутта барлық дәптер тексерсе, ол 1 минутта 32-ден 1 бөлігін тексереді. Иә? 8 минутта 32-ден 8 бөлігін тексереді. Қысқартатын болсам, 8-ге 4-тен 1 бөлігін тексереді. 16 минутта 1 минутта 36-тан 32-ден 1 болса, 16 минутта 32-ден 16 бөлігін тексереді. Қысқартатын болсақ 16-ға 2-ден 1 бөлігін қысқартады екен. Ал 22-де 32-ден 22. 2-ге қысқартсам 11, 2-ге қысқартсам 16. Түсінікті балалар. Жалпы нені бөліп аламыз дағы, сол әрқайсысын жасаймыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Түсінікті деп ойлаймын. Ары қарай. Әжесі бақшаны 14 минут ішінде суарады. Ол 1 минуттың ішінде бақшаның қандай бөлігі? Жалпы ол 14 минутта бақшаны суарып бітетін болса, 14 минутта 1 минутта 14-тен 1 бөлігін суарады, иә? 4 минутта 14-тен 4 бөлігін, 6 минутта 14-тен 6 бөлігін, 11 минутта 14-тен 11 бөлігін. Мына жерден қысқартуға болады. Иә, ол 7-ден 2, 2-ге қысқартсам, 2-ге қысқартсам 7-ден 3 бөлігі болады. Түсінікті ме, балалар? Ары қарай. Бір трактор егіс алқабын 15 күнде жырта алады. Екіншісі 24 күнде жыртады. Қай трактор көбірек жыртады? Енді қараңыздар, егіс алқап деген мынандай бір жерді көлемі, жер алқабы. Біреу 15 күнде, біреу 24 күнде жыртады екен. Қай трактор көбірек жыртады? Біріншісі 8 күнде ме, әлде екіншісі 11 күнде ме? Біріншісі 8 күн жасағанда көп жырта ма, әлде екіншісі 11 күнде көбірек жырта ма деген сөз, иә? Біріншісі 15 күнде жалпы жыртып бітірсе, 8 күнде 15-тен 8 бөлігі, иә? Екіншісі 24 күн жалпы бітірсе, 11 24-тен 11. Ал енді екеуін бізге салыстыру керек қой. Қай бір көбірек деген сөз, салыстыру деген сөз, иә? Біз қалай салыстырамыз? Мына 24-ті 8-ге көбейтейін. Неше болады? 160, 32, 192 болады, иә?
11 көйдедім о 165 болады. Қайсы үлкен? 192 үлкен. Сонда бірінші тракторым көбірек жыртады екен. Ал енді бөлшек салыстыру 3 түрлі бар бізде, е? Егер үсті екеуі де бірдей болса, егер асты екеуі бірдей болса, екеуі әртүрлі болса, е? Енді қараңыздар, егер үсті екеуі бірдей болса, астына қараймыз. Астың қайсысы кіші, сол үлкен болады. Асты екеуі бірдей болып үстіне қараймыз. Қайсысы үлкен, сол үлкен болады. Ал егер екеуі екі түрлі болса, мына крестіне крест біз көбейтеміз. 9 1 көбейтсем 9, 3 5 көбейтсем 15. Қайсысы үлкен? 15 үлкен. Осылай бөлшекті осылай салыстырамыз. Балалар, мына видеоны біз сіздер үшін түсіріп жатырмыз. Біз сіздерден басқа ешкім көрмейді. Сол үшін мұқият әрбір есепті мұқият қарап, түсінбесеңіздер видеоны айналдырып, комментар жазып, лайк қойып, сосын тапсырма жасап жазыңыздар, е балалар. Ары қарай кеттік. Жұмысшы тапсырманы 18 күнде орындай алады. Жұмысшы 1 күнде тапсырманы қандай бөлігін орындайды? Жалпы 18 күнде бітірсе, 1 күнде 18-ден 1 бөлігі, е? Жұмысшы 5 күнде 18-ден 5 бөлігі. 9 күнде 18-ден 9 бөлігі. Түсінікті, е? Айгүл жәшікке 12 алманы 5 минутта салды. Рая 16 алманы 7 минутта. Сонда Айгүл 12 алманы 5 минутта. 12 алманы 5 минутта. Рая 16 алманы 7 минутта. Солардың қайсысы жылдам? Біз не істейміз? Бағанағы сияқты бөлшек салыстыру, е? 16-ны 5-ке көбейтетін болсам 80. 12-ні көбейтетін болсам 84. Қайсысы үлкен? 84 үлкен, е? Немесе, екінші вариант, сіз 12-ні 5-ке бөлесіз, 16-ны 7-ге бөлесіз. Сонда, бір алман неше минутта салатын шығар, е? Сол кезде бізде не болады? Мына жерде 2.14 болады. Мына жерде 1.7-ден 2.7-ден 7-ден 2 болады, е? 14-16. Сонда мына 2.2 тұра берсін. Мына 10-нан 4. Мынау 7-ден 2. Сол кезде бізде мына жерде 28, мына жерде 20 болады. Е? Yeah? 20 бізде не ғой? Кіші ғой. Кіші деген сөз жылдам деген сөз, е? Yeah? Өйткені аз уақыт кетті. Мына жерде не ғой? Аз уақытта. Аз уақытта салды деген сөз тезірек деген сөз, е? Yeah? Мысалға алатын болсақ, суды мысалға бір стакан суды Сардар 5 минутта ішсе, бір стакан суды кім Нұрасыл 2 минутта ішсе, кімдікі 5 минут үлкен, бірақ кім жылдам 2 минут ішкен адам